осындай маған сабақ жүргізу, сіздерге презентация өткізуді осылай маған кезек келіп қалды. Сондықтан барлықтарыңызды кеш жарық. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер дегім келіп отыр. Бізде енді қазіргі уақытта жеке инвестиция академиясы деп жатырмыз да, барлығымызды әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы оқы, инвестицияла, өркенде деп. Қазіргі талаптарға сәйкестік және жауапкершілік бас тарту дейді. Бұл енді оқу ақпаратының өнімдері. ОИП деп айтуымыз, ол оқу ақпараттық өнім, және көп деңгейлі краудинвестинг, криптоюнит токен ішкі балы. Енді барлықтарыңыз мына жерге назар аударсаңыздар, біз акцияларды немесе токендерді сатпаймыз. Сатуға лицензиямызда жоқ. Барлық елдерде қаржылық өнімдерді сатудың өзіндік ережелері бар, және біз еліміздің заңдарын сақтаймыз. Біз байлықты құру мен сақтаудың негізгі қағидаларын қамтамасыз ететін, байлықтағы жасаудың үйрететін тренингтарына қатысу мүмкіндігін ұсынамыз. Өйткені біздегі қазір көптеген осы уақытта оқу ақпарат құралдарына байланысты үлкен тренингтер өткізіледі. Енді кездесу бағдарламасында сіздерге біріншіден инвестициялық ойлау жүйесі және жеке инвестор VIP клубы, көп деңгейлі краудинвестинг, әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы жайында айтып өткіміз келеді. Инвестициялық ойлау жүйесі дегеніміз ол жеке инвестор академиясы, қаржылық сауаттылық рөлі. Жеке инвестор VIP клубы дегеніміз ол өсу перспективасы, клуб мүшелеріне арналған бонустар және жаһандық инвестициялық портфель. Көп деңгейлі краудинвестинг ол біздің серіктестерге арналған бизнес тренингтер. Әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы дегеніміз енді компанияның көптеген жоспарлары, сол туралы қысқаша айта кетсем деп отырмын. Енді өзімді таныстыра кетейін. Менің есімім Иманмадиева Гүлсана Төкенқызы. Қазіргі уақытта Көкшетау қаласының аймақтық кеңесінің өкілі және тұтынушылар қауымдастығының серіктесінің бағдарламасы бойынша топ менеджерімін. Әлемдік жаңа экономикалық эволюция тұтынулар қауымдастығының кәсіби инвесторымын. Мастер профи тренинг сертификатталған маманымын. Активный старт тренинг түлегі, қаржы данышпан бизнес ойыншысының жүргізуші, және де Мәскеудегі миллионер за год және MLM кәсіпкерлік ассамблеясының форумына қатысқанмын. Қазіргі таңда көп деңгейлі краудинвестинг 260 марафонның қатысушысымын. Енді ең айта кететін әлем генералдары бейбітшілік үшін халықаралық қауымдастығының мүшесі болып қазіргі таңда осындай жетістіктерге жеттім десем болады. Енді қазір жеке инвестор академиясы деп айтып кеттік қой жаңағыдай. Бұл жеке инвестор академиясы 2011 жылы құрылған. 9 жылдық тәжірибесі бар, ғаламдық онлайн порталы, одан кейінгі әлемнің қазіргі 176-дан астам еліндегі 1.400.000-ден астам пайдаланушылар бар десек болады. Инвестициялар мен қаржы саласында 23 жылдық тәжірибесі бар оқытушылар, қаржы инвестициясы және тұлғалау өсу бойынша практикалық сабақтар өткізіледі. Нақты кейстер, топтық сабақтар және оқу және тәлімгерлік. Одан кейін айта кететін болсақ, қазір Роберт Кийосакидің ақша ағыны квадранты деп жатырмыз. Бұл енді қазіргі таңда бәрімізге көптен бері мәлім болды. Бұл жерде бұл 4 квадранттан тұрады. Негізгі жаңағы кәсіпкерлік, жұмысшы, бизнесмен, инвестор деп айта кетсек болады. Ақшаның 10%-ны адамдардың 90%-на тиесілі. Ал енді ақшаның 90%-ы
қазір жұмысшы деп жатырмыз. Жұмысшы ол өзіңіздің жұмысыңыз бар болса, сол жұмысқа барып қайтып, күнделікті жұмысыңызды істеп, сол бір айлығыңызды алып отыратын квадранттың бірі болып саналады. Одан кейінгі жаңа кәсіпкерлік деп жатырмыз. Кәсіпкерлік деген ол өзіңіздің жеке кәсібіңіз болса, сіз өзіңізге жұмыс істейсіз. Ал енді бизнесмен дегеніміз, бизнесіңіз бар адам сізге жұмыс жасайды. Өйткені ол бизнесіңіз деген ол үлкен қомақты бизнесіңіз болса, сол бизнес сізге жұмыс жасайды. А енді инвестор деп айта кететініміз, ақшаңыз сізге жұмыс жасайды. Сондықтан қазіргі осы таңда біздің қазір осы криптоинвест бағдарламасына келген адамдардың барлығы осы болашақта инвестордың қатарына жатады деп, ары қарай өздеріңіздің ақшаларыңыз сіздерге жұмыс жасайды деген мақсатпенен айтып кеткім келіп отыр. Қазір қаржылық сауаттылық деңгейі, халықтың қаржылық сауаттылық деңгейі пайыздан арақатынаста. Енді былай айта кеткенде 20%-дан бастап 71%-ға дейін қаржылық сауаттылық ескертіледі. Енді ол қаржылық сауаттылық дегеніміз қазір бұл көбіне шет мемлекеттерде сондай деп айтсақ болады. Өйткені қазір біздің өзімізде Қазақстанда көбінесе бұл қаржылық сауаттылық деңгейін бізге әлі де көп оқытпаған деп айта аламын. Өйткені барлық қазіргі таңда осы қаржылық деңгей сауаттылығы біздің криптоинвест бағдарламасында қазір барлығымызға жеткілікті болып, біз содан көбіне сабақ алып жатырмыз десек болады. Енді инвестициялық ойлау жүйесі, ол енді инвестициялық ойлау жүйесі дегеніміз бізде көптеген табысқа жету тарихтары бар. Енді бұл тарихтарды айтпай кеткенге болмайды, өйткені бұндай мүмкіндік осы криптоинвест бағдарламасы біздің компанияда ғана бар деп айта аламын. Өйткені бұндай үлкен жетістіктерге жету, қол жеткізу деген әрбір адамның, әрбір осы жерге келген серіктестердің өзінің қолында деп айтуға болады. Табысқа жету тарихында мына жерде қарап айта кетсем, бізде мақтанарлық жағдай, бұл жерде біздің қазақстандық, өзіміздің көптеген серіктестеріміз осы жерде қазіргі таңда көптеген жетістіктерге жетті деп. Енді оның ішінде ерекше айта кететін болсам, өзімді осы компанияға шақырған менің спонсорларым Бақытсыз Назарова, Жанар Құдайбергенова деп мақтанып айта кетсем болады. Өйткені ол кісілер осы компанияға шақырып, қазір осы кісілердің осындай берген мүмкіндіктерінің арқасында көптеген жетістіктерге жеттім десем болады. Енді бізде қарап отырсақ, мына жерде біздің қазақстандықтардың ішінде көптеген жетістікке жеткен біздің өзіміздің серіктестерімізді көруге болады. Одан кейін енді бізде мынандай көптеген шешімдер бар. Ол инвестициялық курстар, бизнес өзін-өзі дамытуға, мақсат қоюға және жоспарларға, қаржылық сауаттылыққа арттыруға, инвестициялық ойлауды қалыптастыруға, бизнес құрудың түрлі әдістері мен стратегияларын зерттеуге бағытталған тренингтер. Бізде енді қазір көптеген тренингтер жүріп жатыр. Біздің академияның жүріп жатыр. Енді бұл курсты атаулары бойынша айта кетсем, ең бірінші жаңа оқу ақпарат құралы деп айтып отырмын ғой. Енді бұл оқу ақпарат құралында инвестициялау негіздері, жеке инвестордың 8 ережесі. Енді барлықтарыңызға қазірде айтқым келеді, осы инвестицияның 8 ережесін жатқа білетін болсаңыздар, сіздерде ары қарай үлкен мүмкіндіктерге, қалай инвестор болуға, сол мүмкіндіктерді біздің осы криптоинвест бағдарламасында беріледі. Капиталдандыру негіздері, $1 қалай 1 миллионға айналады. Инвестордың 5 деңгейі, байлық пен өркендеу негіздері, инвесторлау нысандары мен құралдары, инвестициялық стратегиялар, одан кейінгі инвестициялық портфельді құру негіздері.
Біз жылда миллионер марафоны, қаржы данышпан ойыны шебері және де қосымша бонустар беріледі. Табыс марафоны, көп деңгейлік краудинвестик табысты кәсіпкерлердің саммиті, зейнетке шығу жоспарлары, содан кейінгі жаңағы айта кететін жеке инвестордың қашықтан оқыту. Енді қашықтан оқыту дегеніміз барлығымыз қазір осындай желі арқылы көптеген сабақтарды өтіп жатырмыз қазір десек болады. Одан кейін жеке инвесторлар инвестициялауда алғашқы қадамдары. Осындай біздерде көптеген оқу ақпарат құралдарын қазіргі криптоинвест бағдарламасынан алуға болады десем болады. Жеке инвестор VIP клубы деп атырмыз жаңағы. Жеке инвестор VIP клубында бізде академиядан алынған білім нәтижесі қалай берілетін тәжірибеде көргіңіз келсе, қазіргі таңда жеке инвестор VIP клубында бізде элиталық клуб деп айтылады бұл. Одан кейін өнімге 75%-ға дейін жеңілдіктер беріледі, эксклюзивті ұсыныстар, криптоинвест бағдарламасына кіру және оның бонустарына қол жеткізу, қосымша табыс көздерін табу, одан кейін ай сайын жабық жиналыстарға қатысу мүмкіндіктерін осы жаңағы академиядан алынған білім арқылы элиталық клубтан осындай үлкен мүмкіндіктерді алуға болады десем болады. Енді қазіргі таңда бізде екінші этаптың екінші бөліміне көштік. Бұл жерде $50 бастап 10.000 юнит дейінгі қаражатты құйып болады. Енді қазір 50 юнитқа салатын болсаңыз, сізге 200 криптоинвест балы беріледі. 250 юнитқа салып қаражатыңызды алатын болсаңыз, қазіргі таңда 1250 криптоинвест балы беріледі. Енді одан кейінгі 1000 юнитқа 6667 бал беріледі. 4000 юнитқа 333.333 криптоинвест балы беріледі. Енді ең жоғарғы білім деп айтсақ болады, бұл білімге 10.000 юнит салатын болсаңыз, яғни $10.000 сізге 25 курсы қосылып беріледі, және де 100.000 криптоинвест балын алуға болады. Енді қазір криптоинвест жобасы бойынша кез келген адамға минималды қаражатпен де білім алуға және криптоинвест жаһандық портфельдерінің тең құқылы иесі болуға мүмкіндік беретін инвестициялық оқыту бағдарламасы. Бұл жерде енді қазір біздің компанияның жеткен жетістіктерін айта кетсем, 30 наурыздың 2019 жылы криптоинвест бағдарламасы іске қосылды. Енді одан берлігі де 3 сәуір 2019 жылы екінші кезеңге өттік. 1 мамыр 2019 жылы 3-ші кезеңге өттік. 8 мамыр 2019 жылы алғашқы рет жаңағы тоже есептелді. Одан кейінгі 1 маусым 2019 жылы 4-ші кезеңге өттік. 1 шілде 2019 жылы 5-ші кезеңге өттік. 1 тамыз 2019 жылы 6-ші кезеңге өттік десек болады. 1 қыркүйектің 2019 жылы 7-ші кезеңге өтіп, 1 қарашадың 2019 жылы 8-де 1-ші кезеңіне өттік. 13 қарашаның 2019 жылғы алғаш рет профи бонус есептелді. Бұны барлығымыз білеміз. Сол уақытта сондай бізде қуанышты сәттер болды десек болады. Өйткені ол профи бонусты біздің барлықтарымыз осы криптоинвест бағдарламасына қатысушылардың бәрі алды деп айта аламыз. 1 желтоқсанның 2019 жылы 8-де 2-ші кезеңіне өттік. 8 қаңтардың 2020 жылы бағдарламаны дамыту 2-ші бөліміне өттік. Одан кейінгі 15 қаңтардың 2020 жылы эфирум блокчейніне шықтық. 2020 жылы 9 наурызда криптоинвест балының ішкі айырбастауы іске қосылды.
4 мамыр күні 2020 жылы екінші кезеңнің екінші бөліміне өттік. Бізде осындай көптеген жаңалықтар компанияда болып жатыр десек болады. Одан кейінгі жаңа оқу ақпараттық өнімдері деп жатырмыз ғой. Бұл енді бастауыш ойыпқа $50 бастап кіруге болады. Базалық ойып деп жатырмыз, бұл жерде 250 юнитпен кіруге болады. Бастауыш білім беру жаңа оқу ақпараты бұған 1000 юнитпенен, орта білім беру оқу ақпарат бағдарламасының 4000 юнитпенен, және жоғарғы білім беру оқу ақпарат өнімдері 10.000 юнитпен кіріп, сіздерге өздеріңізге тиісті криптоинт балдарын алуға болады. Енді бүгінгі таңда криптоинт жаһандық бағдарламасы бүгінгі таңдағы құны 474 миллион 759 мың 618 юнитті құрайды. Енді біздің компанияда барлығымызға мәлім алтын өнімдері, суши мастер, кино индустриясы, инновациялық базаль технологиясы біздің криптоинт бағдарламасында қазіргі таңда іске қосылып жатыр десек болады. Одан кейінгі жаңағы сіздерге айта кететін криптоинт бағдарламасы бізге қазіргі таңда не береді? Енді криптоинт бағдарламасының бізге берері көп десек болады. Өйткені біріншіден криптоинт жаһандық портфеліне тең меншілік иесі бола аласыздар. Адалдық бағдарламасы бойынша ай сайынғы бонус түсіп тұрады сіздерге. Профиль бонус алу мүмкіндігі бар. Реттелген және ашық қаржыландыру бағдарламасы, активтегі арттыру есебін кіру құнының өсуі. Одан кейінгі кірудың жаңа криптоинттің әлемдік мерчандайзерге айналымға түсу мүмкіндігі. Осындай үлкен мүмкіндіктер бар. Енді қазіргі таңда криптоинт бағдарламасы, тағы да айта кетсем, барлығы оқу ақпарат құралынан басталады. Қандай да бір өзіңізге тиесілі осы жерден оқу ақпарат құралын алатын болсаңыз, сізге криптоинт балы қосылып беріледі. Енді инвестициялық нарықтық 20 сектор бізде компанияда қазіргі таңда құралған. Бұл біріншіден айта кетсек, тағы да білім беру оқу ақпарат құралы. Одан кейінгі көп деңгейлі краудинвестинг дамыту секторы, бизнестің тиесілі болу арқылы жүзеге асырылатын бизнестегі үлескерлік меншік секторы, денсаулық және ұзақ өмір сүрудің дамыту секторы, инновациялық көлік дамыту секторы. Енді инновациялық көлік дамыту секторы деп бұған тоқтала кетсем, барлығымыз білеміз, осы инновация көлікке барлығымыз келгеміз. Бұл енді өзіміздің Беларусь қаласында, Беларусь мемлекетінде, Минск қаласында қазіргі таңда біздің осы инновациялық көлік сол жерде бар десе айтуға болады. Одан кейінгі банк секторы, қор нарықтығы, валюта нарықтары, криптовалюта нарықтары, сақтандыру секторы, жылжымайтын мүлік секторы, инновациялық даму секторы, ауыл шаруашылығын және фермерлік дамыту секторы, кәсіпкерлік, кооперативтік және әлеуметтік дамыту секторы, ғылым секторы, мәдениет секторы, одан кейінгі қымбат бағалы және жартылай қымбат металдар секторы, асыл тастар және жартылай қымбат бағалы тастар секторы, ғарыштық даму секторы, одан кейінгі жаңа қайырымдылық секторы деп айтсақ болады. Бұл секторлардың барлығы біздің криптоинт бағдарламасында қазіргі таңда бар. Соның қазіргі таңда 10 секторды енді уже іске қосылып, ары қарай дамытылуы барлығы бізде осы болашағы осы криптоинт бағдарламасында деп айта аламын. Енді ал сіз енді оқи отырып, дәл қазірдің өзінде табыс тапқыңыз келе ме деген сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл жерде табыс табу үлкен мүмкіндік бар. Қазіргі таңда көп деңгейлік краудинвестинг деп аттық қой, жаңа көп деңгейлік бизнес, бұл қол жетімді оқу, тағы да айта кетсем, оқу ақпарат құралы.
үйде жасалатын бизнес, үйде отырып осы бизнесті жасай берулеріңізге болады. Өзіңізге өзіңіз жаңағы директор болыңыз, өзіңізге қызметкер болыңыз дегім келеді. Интернет арқылы жұмыс істеу, шексіз табыс табу, халықаралық бизнес армандарыңыздың жылдам орындалуы 12-60 айда миллион табу мүмкіндігі бар. Одан кейінгі жаңа инвестициялық бизнес деп жатырмыз. Бұл инвестициялық кеңес беруді үйрету, біздің бұл компанияда барлығын үйретеді. Инвестициялық құралдар және тең меншік иесі болу, өз капиталыңызды жылдам ұлғайту мүмкіндігі, өз активіңізді басқара аласыз. 24-60 айда құны 1 миллион болатын актив жасау мүмкіндігі бар. Одан кейінгі жаңағы биік мәртебе деп жатырмыз. Енді бұл жерде бағана айта кеткен сияқты барлығын оқу арқылы жаңа криптоинвест бағдарламасына қатысып, инвестиция құралдарын өзіңіз тең меншік иесі болу, одан кейінгі үлкен мәртебеге жету сіздердің өздеріңіздің қолдарыңызда. Енді бұл компанияның 2014 жылдан бергі жетістіктері сол туралы сіздерге айта кетсем, әлем бойынша 750 мыңнан астам белсенді серіктестер бар. Дүние жүзі бойынша 175 мемлекеттен астам елдегі бизнес құралған. Бұл енді тек қана біздің Қазақстанда ғана емес, бүкіл дүние жүзінде, бүкіл әлем бойынша 175-тен астам мемлекет қазір бизнес құрып жатыр. Президент мәртебесінде қазіргі таңда 71 серіктес бар. Біздің бағдарлама қазіргі таңда 11 тілде аударылады. Желіге қазір 96.398.724.000 бонус ретінде берілді. 5 жылда 1.359.695 адамның басын қосты. Айына қарап отырсаңыздар 19.995 адам тіркеледі екен. Ал енді күніне 666 адам, сағатына 27 адам, әр 2 минут сайын бір адам тіркеліп отырады екен. Бұл да енді бұл біздің компанияның 2004 жылдан бергі жеткен жетістіктері. Енді қадамдық науқа нұсқаулық деп айтайын, бұл енді жеке инвестор академиясы. Бұл жерде бірінші қадам тегін тіркелесіз. Екінші қадам VIP клуб мүшесі болыңыз және бонустар аласыз. Одан кейінгі үшінші қадам өзіңіз үшін ыңғайлы жаңағы оқу ақпарат құралдарын өзіңіз таңдай аласыз. Ары төртінші және әрекет етіңіз деп жатырмыз. Енді жаңағындай айта кетсем, тегін тіркелу. Қазіргі таңда тегін тіркеліп, сол тіркелген бойынша өзіңіз таңдауыңыз бойынша оқу ақпарат құралын таңдап алып, ары қарай әрекет жасап, үлкен жетістіктерге жету мүмкіндігі бар. Қазіргі таңда табысқа жету тарихында мына жерде қарап отырсаңыздар, көптеген адамдар қазір осы жерде серіктестер біздің осындай үлкен мүмкіндікке жоғары деңгейге жетіп, осындай қазіргі таңда біздің тарихта қалатын болып тарихта қалады десек болады. Өйткені енді қарап отырсаңыз, мына жерде біздің қазақстандық Гарифулла Аппасов, бұл кісі астаналық, Аққаным Бақтыгереева Атыраудан, Роза Хамзина, бұл кісі тоже астаналық. Одан кейінгі жаңа айта кетсем, Кенжебай Ибрагимов, бұл кісі енді өзіміздің Шымкент қаласының офис өкілі. Осы кісілерге мен мақтан тұтамыз, өйткені бұл кісілер ең осындай президент статусын жауып, қазіргі таңда осындай табысқа жету тарихында қалды десек болады. Одан кейінгі айта кететініміз, мына жерде енді табысқа жету тарихында тағы да қарап отырсақ, көптеген біздің шет мемлекеттегі жаңағы серіктестеріміз осындай жетістіктерге жетті. Енді көп деңгейлі краудинвестинг бизнестің артықшылықтарын айта кетсем, жаңағы айтқан сияқты тоқтала кетейін, үйде жасалатын бизнес. Барлықтарыңыз осыны
өзіңізге өзіңіз бастық болып үйде отырып қазіргі таңда желі арқылы жұмыс жасап осындай жетістіктерге жетуге болады. Халықаралық бизнесіңізді нөлден бастасаңыз да болады. Өйткені жаңа айтып жатырмыз ғой, қазіргі таңда сіз тіркелу арқылы көп жаңағы оқу ақпарат құралын аласыз, тегін. Сол оқу ақпарат құралын ала отырып, сіздер өздеріңіз ары қарай жаңа криптовалют балынан өзіңізге шамаңыз келгенше сол бағдарламаға қатыса отырып криптовалют балын алуға болады. Содан кейінгі айта кететін табыс табудың шексіз әлеуеті. Бұл жерде енді көп табыс көзін табуға болады десем болады. Бірнеше табыс көзі бар. Бізге бұл бірегей бизнес моделі бүкіл жаңа желіге зор ықпал ету. Барлығымыз осы желі арқылы қазір жұмыс жасап отырғандықтан бұл өте тиімді, пайдалы десем болады. Енді қазір мына жерде айта кетсем, жаңағы студенттерге сыйлықтар деп жатырмыз ғой. Енді студент дегеніміз ол тек қана студенттерге ғана арналған емес. Бұл енді студент деп айтатынымыз кішкентай жасөспірімнен бастап үлкен жаңағы зейнеткер адамдарға дейін осы сыйлықты алуға болады. Енді мына жерде VIP клуб мүшесіне болғаннан кейін қазір сіздерге 10 юнитпен кіретін болсаңыз, сізге 150 крипто балы беріледі. Және әр сейсенбіде инвестициялық салауаттық бойынша тегін тренингтер өтеді. Әр бейсенбіде көп деңгейлі краудинвестинг бизнесі бойынша тегін сіздерде тренингтер өтеді. Енді біздің жобаға қалай қатысуға болады? Біздің жобаға қазір сіздердің барлықтарыңызды шақырғым келеді. Барлықтарыңыздың жолдастарыңыз бар деген сияқты, ағайын туыстарыңыз бар деген, осы бағдарламаға тіркеліп, ары қарай жаңағы өзіңіз оқу ақпаратын құралын алып, қатысып, сол ақпарат оқу құралына өзіңіздің жаңағы мақсатыңызды жүзеге асырсаңыз болады деп айтқым келеді. Енді қазір біздерде компанияда көптеген осындай үлкен мүмкіндіктер болып жатыр. Өткенде осыдан бір ай бұрын десек болады, бізде жаңа дата майнинг қосылып жатыр. Бізде енді көптеген серіктестер осы дата майнингқа қосылды десек болады. Дата майнингтің енді көп қиыншылығы жоқ деп ойлаймын. Өйткені сіздер енді көбі қалай айтсам болады, енді маған адам сенбейді, мен адамды шақыра алмаймын. Мен білемін, ол сондықтан қазіргі таңда бұл дата майнингтің үлкен көмегі бар. Себебі қазір дата майнингті алған серіктестер, мен өзім де осы дата майнингті алдым десем болады. Қазіргі таңда ол жерге көп қиын былай жұмыс жасап жатқан жоқпын. Жаңағы LinkedIn арқылы тіркеліп қойдым. Сол күнделікті суретті, жаңағы видео деп жатырмыз ғой, соларды қойып отырсаңыз, соған сіздерге келген адамдардың өзін біздің дата майнинг қазіргі таңда өзі осы программаға қосады десем болады. Енді дата майнингтің бұл енді өткендегі жаңағы бағасы болған. Қазір енді бұл жерде дата майнингтің бағасы өзгерді. Қазір 8-дің осы тамыздан бастап бұл дата майнингтің жаңағы бағасы өзгерген. Енді ол жайында сіздер әрбір өздеріңіздің жаңағы партнерларыңызға, спонсорларыңыздан сұрап, осы қалай қатысуға болады деген сұрақтарды алуға болады. Қазір енді бір айта кететінім, бүгін бізде барлығымызды қуантатын жағдай, өйткені бұл айына осылай бірлес келіп болып тұрады біздің компанияда. Бұл золотая пятница деп жатырмыз. Мега скидка, бұл енді
айына бір-ақ рет келеді. Осы бүгінгі жұма күні келген сағат 3-тен бастап ертеңгі 29-шы 3-тен бастап 28 августтен бастап 29 тамызға дейін бұл енді осы алдымыздағы мүмкіндікпенен пайдаланып жаңағы жеңіл пайыздармен алуға болады. Қазір қарап отырсаңыз, бағана 50 юнит деп айтып кеткен сияқты, бұл жерде жаңағы 5% жеңілдікпен 47 юнитқа алуға болады. Одан кейінгі жаңағы базовый ойып бұл енді 225 юнитқа алуға болады. Бұл 250-де тұратын жаңағы криптоинттің болатын болса, сіз бұны 225 юнитпен алуға болады. 10% жеңілдікпен. Одан кейінгі жаңағы 1000 юниттікін 850 юнитқа 15% жеңілдікпен алуға болады. Қарап отырсаңыз, 150 юнит жаңағы қаражатын үнемдеп қаласыз. Одан кейінгі жаңағы 4000 юниттікін 3400 юнитқа 15% жеңілдікпен алуға болады. Ең жоғарғысы 10.000 юниттің жаңағы криптоинті 8000 юнитқа 20% жеңілдікпен алуға болады. Қарап отырсаңыз, мына жерде де айтқым келеді. Сіз бұл жерде 2000 юнитті уже үнемдеп қаласыз десем болады. Сондықтан барлықтарыңызды осы Золотая пятница деп жатырмыз. Барлықтарыңызды осыған қатысуларыңызды сұраймыз. Өйткені бұл өте қолайлы, өте сондай жақсы жеңілдіктер. Барлықтарыңызға бұл үлкен ертең күні табыс әкелетін біздің криптоинт бағдарламасының беріп отырған мүмкіндігі. Содан кейінгі айта кетейін дегенім, жаңа YouGain деп жатырмыз ғой енді. YouGain дегеніміз қазір бұл бағдарламада бізде енді мүмкіндігі болғанша қазір 15-ші қыркүйекте бұл біздің тоже осындай криптоинт бағдарламасына қосылатын бір программаның бірі деп айтсақ болады. Бұл енді приложение деп атаймыз ғой, телефон арқылы өзіңіз көшіріп алуға болады. Бұның көшірмесін ертеңгі күні үлкен сіздерге табыс әкелетін бір сондай жақсы приложение бір деп айта аламын. Мен тоқталып айта кеткім келеді. Қазір бізде ертең 27-28 тамызда Алматы қаласында осы YouGain жөнінде үлкен сабақ өтеді. Ол сабақ ертеңгі сағат 11-ден басталады. 2 күн осындай үлкен сабақтар жүргізеді. Одан кейінгі айтатыным 3-4 қыркүйекте Атырау қаласында болады. 8-9 қыркүйекте Астана қаласында болады. 12-13 қыркүйекте бұл Шымкент қалаларында болады. Бұл енді қазіргі таңда үлкен қалаларда осындай сабақ өткізіледі деп шешілді. Себебі енді сіздерге әркімге өзіне бір сабақ алу үшін, үлкен табысқа жету үшін, көп мүмкіндіктерді білу үшін, компанияның жаңағы қандай жоғарғы деңгейде қазір жетістікке жету үшін менің ойым сіздерге бұл қалалар алыс болады деп ойламаймын. Өйткені барлығымыз Индияға барғандар да бар, шет мемлекетке барғандар да бар. Әрбіріміз осындай көп сабақ алу үшін жан-жақта басқа мемлекеттерде, басқа қалаларда барып оқыдық десек болады. Сондықтан сіздерді осындай жаңа оқу ақпарат құралының пайдаланып, ертеңгі күні осындай үлкен жетістіктерге жету үшін барлықтарыңызда жаңағы мүмкіндігі бойынша шамаларыңыз келгенше қай қала сіздерге жақын, сол қалаларда осындай сабақты өтуге болады десем болады. Ертең Алматыда жаңа 27-28 тамызда сағат 11-ден осы YouGain жайында
өзіміздің көшбасшымыз Жәмила Жақыповна үлкен сабақ өткізеді. Содан кейінгі тоқтала кететінім, енді қанша уақыттан бері айтылып жатыр, біздің блокчейнда қазіргі таңда крипто UNTB деп жатырмыз, USDU деп жатырмыз. Бұлардың барлықтары қазіргі таңда бұған да байланысты сабақтар жүріп жатыр. Каждый әрбір аптаның жұма күндерінде Мария Антоненконың сабағына қатысып, осы үлкен мүмкіндіктерді, бүгін келіп жатқан мүмкіндіктерді жіберіп алмай барлықтарыңыз осыны қатысуларыңызды сұраймыз. Өйткені себебі жаңа компанияның берері көп деп жатырмыз. Бұл компанияның осындай мүмкіндік бергендіктен әрбір адам өзінің соның мүмкіндігін жақсы пайдалану үшін бізде осындай көптеген сабақтар өтеді. Сондықтан барлықтарыңызды осындай сабақтарға қатысыңыздар дегім келеді. Бұл өйткені тағы да айта кетемін, біздің компанияның үлкен жеткен жетістіктері. Енді барлығымыз білеміз, 2 күн болды. Қазір біз ішкі биржаға шығып жатырмыз. Бұл үлкен біздің жетістігіміз десек болады. Бұл ішкі биржада сіздер жаңағы босатылған балдарыңызды қойып, егер де мүмкіндік болса, конечно, оны сатпағандарыңыз жөн, бірақ енді қазіргі таңда әр адамның өзінің шешіміне байланысты соны ішкі жаңағы биржада сатам деушілер болса, сол уже бізде қазіргі таңда ішкі биржа ашылды. Енді сіздерге тағы да енді айтайын дегенім, мына Ugain жайында сол келген мүмкіндіктерді жіберіп алмаңыздар дегім келеді. Өйткені бұл енді үлкен компанияның жетістіктерінің жаңағы біздің секторымыздың 20 секторымыздың бірі десек болады. Қай қала сіздерге жетімді, қай қала жақын, сол жерде осы сабақтарды өтуге болады. Презентациямды аяқтайын. Сіздерде мына жерде сұрақ қойсаңыздар болады. Сұрақтарыңыз болса, сіздерге сұрақтарыңызға жауап берейін. Жаңадан келген адамдар бар ма екен іштеріңізде? Сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Мен енді мына жерде сұрақ көріп тұрған жоқпын. Қазір енді қарап отырсам 25 адам қатысып отыр екен. Бұл өте тамаша, өйткені әрбір адам өзіне керек деп, мен осыны білуім керек, мен осы жерден біраз болса да жаңағы ақпарат алғым келеді деген адамдарды барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Мына жерде қарап отырсам көптеген адамдар қатысып отыр екен. Сұрақтарыңызды көріп тұрған жоқпын. Жақсы, онда Нұрғиса, сіз көріп тұрсыз ба сұрақтар? Бар сұрақтар болса айтып жіберсеңіз. Жақсы, сұрақтар жоқ. Сіздің тек даусыңыз баяу деп жазыпты. Басқасы түсінікті ғой. Енді кешірім өтінем, өйткені бұл енді может мына технический ақаулар болып тұрған шығар, атак енді бәрі жақсы өтті деп ойлаймын. Барлықтарыңызға көптен көп рахмет, зейін салып тыңдағандарыңызға. Енді сұрақтарыңыз болса, өздеріңіздің
шақырған серіктесіңізге, спонсорларыңызға хабарласып, ертеңгі күні осы болып жатқан компаниядағы көптеген өзгерістерден қалып қоймаңыздар дегім келеді. Тағы да қайталап айтқым келеді, ертеңгі 1-ші Югейн жайында сабақ Астана Алматы қаласында 27-28 тамыз күні ертең сағат 11-ден басталады. Жақсы, онда сұрақтарыңыз болмаса, сау саламатта болайық. Барлықтарыңызға, зейін салып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Амандықта жүздескенше.